Петропавлда тәуелсіздік күніне орай әуесқой хоккейшілер арасында турнир ұйымдастырылды. Жарыстың ашылу салтанаты Винокуров атындағы спорт сарайында өтті. Барлығы 8 команда қатысуда. Басым бөлігі аудандардан келген. Командалардың бірі «Динамо». В данном соревновании принимают участие команда. Динамо командасы полиция қызметкерлерінен құралған. Хоккей бағытында шұғылданып жүргенімізге 3 жылдан асты. Винокуров спорт сарайында апта сайын жаттығамыз. Командамыздың жеңіске деген ынтасы жоғары. Ойынды Қызылжар ауданының спортшыларымен Динамо командасы бастады. Кездесу бірден тартысты өрбіді. Қақпаларына шайба өткізбес үшін екі жақ бар күштерін салуда. Бірінші периодтың 13-ші минутында қызылжарлықтар ұпай еншіледі. Бұл дәстүрлі жарыстың бірінші туры болып саналады. Өңірімізде хоккейден әуесқой спорты жақсы дамып келеді. Жаңа спорт нысандары салынып, хоккей корттар ашылуда. Осы ретте биыл Шалақын, Тайынша, Ақжар аудандарында құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Келер жылға да жоспарланған жұмыс көп. Сонымен Қызылжар ауданы командасының бүгін айуыңынан туды. Олар Динамо командасын 9-1 есебімен ойсыратта отты. Кубоктың жеңімпазы наурыз айында анықталады. Оған дейін ойыншылар арасында тартысты кездесулер легі өтеді. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК.